Сәлем достар, біз сіздермен алдында оқып бастаған Шерлок Холмс туралы Blue Diamond деп аталатын оқиғаның екінші бөлімін оқып аударамыз. Алдымен бірінші бөлімде не болған еске түсірейік. Онда ұзын бойлы кісі, иығында қазы бар кісі жолдың бойымен келе жатады. Бір жағдай болып, ол қазды мойнындағы және бас киімін тастап қашып кетеді. Оның артында келе жатқан кісі швейцар, ол қазды және бас киімді алып Шерлок Холмсқа апарады. Шерлок Холмс қазды жаңа кісінің өзіне береді де, ал бас киімді өзіне алып қалады. Сосын Ватсон екеуі сол бас киімді зерттей бастайды, ол иесін, бас киімнің иесін сипаттап бастайды. Одан кейін жаңағы швейцар қайтып Холмстың үйіне келеді де, сол қаздың ішінен бриллиант табылғанын айтады. Солай бірінші бөлім аяқталған болатын. Қазір сол жерден бастап ары қарай жалғастырамыз. Не болатынын көрейік. Chapter 2, The Blue Diamond. Екінші бөлім, көк бриллиант. Алдымен бір абзацты оқып алайық, сосын сөйлем бойынша аударамыз. When Sherlock Holmes saw the diamond in the doorman's hand, he sat up. Well, Peterson, he said. What a wonderful thing to find in a goose. Do you know what you have in your hand? When Sherlock Holmes saw the diamond, Sherlock Holmes алмазды көрген кезде, see етістігінің өткен шақ формасы. In the doorman's hand. Doorman, жаңаға қонақ үйде, отельде жұмыс жасайтын кісі, швейцар. Сол швейцардың қолындағы бриллиантты көрген кезде, he sat up. Sat up деген sit up. Бастапқы формасы, ол деген сөз, отырған бетінен ол тіке отырды. Well, Peterson. Орысша ну деген келеді. Peterson деді ол, what a wonderful thing to find in a goose. Қаздың ішінен тауып алатындай қандай керемет зат. Wonderful thing, керемет, тамаша зат. To find in a goose. Find, табу. Do you know what you have in your hand? Do you know, сен білесің бе? What you have in your hand. Сенің қолыңда не екен? Сенің қолыңдағы не екенін білесің бе? I think it's a diamond, Mr. Holmes. Is it expensive? Мен ойлаймын, бұл бриллиант, Mr. Holmes. Is it expensive? Ол қымбат па? Yes, it is, said Holmes. This is the Countess of Morcar's blue diamond. It disappeared a week ago. Yeah, дәл солай, деді Holmes. This is the Countess of Morcar's blue diamond. Countess, мұнда анықтамасы берілген, the wife of a rich, important man. Яғни бай, маңызды адамның әйелі. Countess деген және басқаша аудармасы ол графиня, яғни графтың әйелі. Графиня Моркардың көк бриллианты. Бұл графиня Моркардың көк бриллианты. It disappeared a week ago. Disappear, жоғалу деген сөз. Бір апта бұрын бұл жоғалған. Disappear, жоғалу. Оның антонимі appear. Appear деген сөз пайда болу. How do you know that? I said. Оны қайдан білдің? Деді мен. Мен деп отырғаны бұнда Watson. Watson Sherlock'тан сұрап жатыр. Watson, you must read the newspapers more often. There is an advertisement in the Times today about it. Here, look. Watson, you must деген керек, міндеттеу деген кезде қолданылады. Modal verb, модальды етістік. You must read the newspapers more often. Сен газеттерді жиірек оқуың керек. There is an advertisement. Мұнда хабарландыру, advertisement, британдық ағылшында ол advertisement деп оқылады, америкалықта advertisement. The Times газетінде мұнда хабарландыру, бүгінгі газетте. Here, міне, look, қара. Holmes gave the advertisement to me. Маған хабарландыруды берді. Then Holmes spoke to the doorman. It's a very expensive jewel, Peterson. The Countess paid about £20,000 for it. Last week someone took it from her rooms in the Cosmopolitan Hotel. Now the Countess wants to get her diamond back. She says that she's going to give £1,000 to the finder. Then Holmes spoke to the doorman.
Сосын Холмс швейцармен сөйлесті. Speak, өткен шақ spoke. To айтылады, егер адаммен сөйлесу болса, мысалы мен досыммен сөйлестім болса, I spoke to my friend. With my friend да қолданылады негізі, with шылауменде, бірақ to жиірек қолданылады. It's a very expensive jewel, Peterson. Бұл өте қымбат, jewel деген бағалы тас. The countess paid about 20,000 pounds for it. Графиня оған 20,000 фунт төлеген, яғни оны 20,000 фунтқа алған. Last week, someone took it from her rooms in the Cosmopolitan Hotel. Last week, өткен аптада біреу оның Cosmopolitan отеліндегі бөлмесінен алған. Now the countess wants to get her diamond back. Ал қазір графиня өзінің бриллиантын қайтарып алғысы келеді. Get back, қайтарып алу. She says that she's going to give 1,000 pounds to the finder. Оның айтуынша, ол табушыға, find деген табу, а finder тапқан адам. Яғни тапқан адамға 1000 фунт бермекші. Енді мына хабарландыруды қарайық. Friday, the 27th December 1886. 1886 жылы 27 желтоқсан. Advertisement, diamond stolen. Бриллиант ұрланған. Find the Countess of Morcar's diamond and get 1,000 pounds. Жаңағы графиня Моркардың бриллиантын тапта 1000 фунт ал дейді. Find and get. Бұйрық райда жазылған. Егер сөйлем бұйрық райда жазылатын болса, онда сөйлем етістіктен басталады. Осылайша. 1,000 pounds, cried Peterson excitedly. Then, without saying more, he sat down in the chair between us. First, he looked at Holmes, and then he looked at me. 1,000 pounds, 1000 фунт, деді Peterson таңғалып. Cried деген, жылау деген сөз емес, ол айту, деді деген сөз. Then, сосын, without saying more, одан кейін ештеңе айтпай, without деген қазақ тіліндегі сіз деген жалғаулар. Орысша айтқанда без деген шылау. Яғни басқа ештеңе айтпай, ол біздің арамыздағы креслоға отырды, орындыққа отырды. Between арасында. Біздің арамызда тұрған орындыққа отырды. Sat down. First, he looked at Holmes. Бірінші ол Холмсқа қарады. And then he looked at me. Сосын маған қарады. Мына сөйлемдегі шылауға назар аударыңыздар. Look at. Яғни бір затқа қарау, немесе адамға қарау туралы айтқан кезде мына шылау қолданылады. Жай ғана look Holmes емес, look at Holmes. Look at me. Арғарай. The diamond disappeared 5 days ago, I think, I said. Yes, answered Holmes. They say a young man, John Horner, took it. Here's a newspaper report about the case. Holmes gave an old newspaper to me, and I read the report. The diamond disappeared 5 days ago. Disappear деген сөз жаңа кездесті. Жоғалу деген сөз, кенеттен жоғалу, жоқ болу. Бриллиант 5 күн бұрын жоғалған деп ойлаймын, деді мен. Yeah, деді Холмс. They say a young man, John Horner, took it. Олардың айтуынша жас жігіт Джон Хорнер атты алған деседі. Here is a newspaper report about the case. Мына газетте ол туралы есеп жазылған. Report, отчет деуге болады, немесе мақала. Holmes gave an old newspaper to me and I read the report. Holmes маған ескі газетті берді, және мен оқи бастадым. Мұнда да шылауға назар аударып отырыңыздар. Give to me. Жай ғана he gave an old newspaper me емес, to me. Маған берді болса, to шылау қолданылады. Енді бізде мына хабарландыруды мақаланы оқиық. A diamond disappears from the Cosmopolitan Hotel. Бриллиант Cosmopolitan отелінен жоғалған. Мұнда назар аударыңыздар. Disappears делінген. Present simple да жазылған. Present simple осы шақ. Бірақ бриллиант 5 күн бұрын жоғалған. Яғни өткен шақта болу керек.
Бірақ жаңалықтар жазған кезде осындай жаңалықтардың заголовоктар, тақырыпшасы газетте және жаңалықтарда present simpleмен жазылады. Мейлі бұл іс-әрекет бұрын өтіп кетсін, осындай жаңалықтарды present simpleда жазады. Міне, бұл present simpleдің тағы бір қолданысы. Енді оқиық мақаланы. The Countess of Morcar's blue diamond disappeared from her room at the Cosmopolitan Hotel on the 22nd of this month. The police think John Horner, 26 years old, took the diamond from the jewel box when he went to repair the window in the room. Осыған дейін аударайық. Morcar's графиняның көк бриллианты disappeared from her room. Жаңа Cosmopolitan отелінде бөлмесінен жоғалған осы айдың 22-сінде. The police think John Horner, 26 years old, took the diamond from jewel box. Полиция ойлайды, 26 жасар Джон Хорнер оны бриллиантты жаңа jewel box деген шкатулка, яғни әшекей бұйымдар салатын қораптан алған деп ойлайды, деп айтады полиция. When he went to repair the window in the room. Сол бөлмедегі терезені жөндеуге барған кезде алып кетті деседі. Repair деген жөндеу. James Ryder, the assistant manager of the hotel, told the court, I took Horner to the countess' room, but then I went away for some time. When I came back, Horner wasn't there, and I found the open box without the jewel in it on the table next to the bed. James Ryder, the assistant manager of the hotel. James Ryder деген кісі, ол отель менеджерінің ассистенті, told the court. Court ол сот деген сөз. Сотқа айтты, немесе сотта айтты. I took Horner, мен Хорнерді, 26 жасар жігітті, to the countess' room. Графиняның бөлмесіне апардым дейді. Графиняның бөлмесін көрсеттім, графиняның бөлмесіне апардым. But then I went away for some time. Бірақ біраз уақытқа мен кетіп қалдым дейді. When I came back, мен ол бөлмеге қайтып келгенде, Horner wasn't there. Horner онда болған жоқ. Wasn't to be тістігі қолданылған. I found the open box without the jewel in it. Мен ашық жатқан шкатулканы тауып алдым, бірақ ішінде әшекей бұйым жоқ. On the table next to the bed. Яғни төсектің жанындағы үстелдің үстінде болған бұл қорап, бос жатқан. Catherine Cusack, the countess' maid, spoke next. I heard Mr. Ryder call, and I ran to the countess' room. There I found Ryder with the jewel box in front of him. Catherine Cusack деген countess' maid. Maid деген ол көмекшісі, служанкасы. Яғни графиняның служанкасы Catherine Cusack келесін айтты дейді. I heard Mr. Ryder, мен Mr. Ryder'дің call, хабарламасын естідім. Ryder деген отель менеджерінің көмекшісі. And I ran to the countess' room. Мен графиняның комнатасына сосын жүгіріп бардым дейді. There I found Ryder with the jewel box in front of him. Онда мен Ryder жаңағы менеджердің көмекшісі, әшекей бұйымдар қорапшасының алдында тұрғанын көрдім дейді. The police found Horner at his home later that day, but they couldn't find the diamond. The police found Horner. Полиция Хорнерді сол күні кештеу оны үйінен тапқан, Хорнерға барған үйіне, бірақ олар оның үйінен бриллиантты таба алмады. Later, Detective Bradstreet spoke to the court. When I said, you are a diamond thief, Horner hit me. Кейінірек, детектив Bradstreet spoke to the court. Сотқа айтты. When I said, you are a diamond thief, мен оған, сен ұрысың, сен бриллиантты ұрлаған адамсың деп айтқанда, Horner hit me. Ол мені ұрды.
дейді. Thief мұнда ұрлықшы, hit ұру. Hit өткен шақтағы және past participle формасындағы бәрі бірдей. Hit. Ары soon after that Horner told the court angrily, "You've got the wrong man. I didn't take the Countess diamond. I'm not a thief." Soon after that Horner told the court angrily. Содан кейін Хорнер сотқа ашуланып айтты. "You've got the wrong man. Сендер дұрыс адамды ұстаған жоқсыңдар. I didn't take the Countess diamond. Мен графиняның бриллиантын алған жоқпын. I didn't take. Өткен шақта болымсыз сөйлемде did қолданады. I'm not a thief. Мен ұры емеспін. Bradstreet then told the court. Bradstreet деген детектив жаңағы. Ол сотқа айтты. Bradstreet. Horner went to prison once before for being a thief. I say he took the diamond. Бұл детектив айтқан екен сотқа. Хорнер оғанға дейін түрмеге барған. Prison түрме. Ол for being thief. Ұрлық үшін. Ұрлығы үшін түрмеге түскен оған дейін. Мен айтамын, ол бриллиантты алған, бриллиантты ұрлаған деп. Сонда детектив ол Хорнердің алғанына сенімді болып тұр. The case goes to the high court next week. Case ол дело деген сөз, судебное дело, яғни соттық іс жоғарғы сотқа жіберіледі дейді келесі аптада. High court жоғарғы сот, next week келесі аптада жоғарғы сотқа өтеді. Осылай. Well, that's the newspaper report about the diamond, said Holmes. Now, we need to understand how the jewel left the Countess of Morcar's room in the Cosmopolitan Hotel and arrived in Tottenham Court Road in the Goose. Well, that's the newspaper report about the diamond. Бұл бриллиант туралы жазылған газеттегі мақала, деді Холмс. Now, we need to understand how the jewel left the Countess Morcar's room. Енді біз түсінуіміз керекпіз, табу керекпіз, немесе шешу керекпіз. Қалайша бұл әшекей бұйым графиня Маркардың бөлмесінен отельдегі Тоттенхэм Корт көшесіндегі қазға қалайша түсті, қалайша қаздан табылды. Соны іздеп табуымыз керек, дейді Холмс. You see, Watson, there is a crime in this case. Here's the diamond. The diamond came from the Goose, and the Goose came from Mr. Henry Baker, the man with the old hat. Көріп тұрсың ба, Watson, мұнда қылмыс бар. Бұл істе. Here's the diamond. Мұнда бриллиант. The diamond came from the Goose. Бриллиант қаздан табылды. And the Goose came from Mr. Henry Baker. Ал қаз Mr. Henry Baker'дікі. The man with the old hat. Now, ескі бас киімді кісінікі. I know you felt a little bored when I told you all about Mr. Baker, but now we must find him. Where and how does he come into the case of the blue diamond? The answer to these two questions is most important. But how we can find him, I asked. Through a newspaper advertisement, answered Holmes. He took a pen and began to write. I know you felt a little bored. Мен білем сенің ішің пысып тұрған when I told you all about Mr. Baker. Mr. Baker туралы айтқанда, Mr. Baker туралы әңгіме саған қызықтырмайтын. But now we must find him. Бірақ біз оны қазір табуымыз керек. Where and how does he come into the case of the blue diamond? Қайда және қалай ол осы көк бриллиант ісіне араласып кеткенін. Осы екі сұрақ өте маңызды. Осы екі сұрақтың жауабын табу, немесе осы екі сұрақтың жауабы өте маңызды. But how can we find him? Бірақ біз оны қалай табамыз? Деп сұрадым мен. Through a newspaper advertisement. Газеттегі хабарландыру арқылы. Through арқылы. Деп жауап берді Холмс. He took a pen and began to write. Ол қалам алды да жаза бастады.
хабарландыру жаза бастады. Did you lose a goose and a black hat some days ago in Tottenham Court Road? Are you called Henry Baker? Please come to 22B Baker Street this evening at 6:30 to get your things. Did you lose a goose, қазды және black hat, қара бас киімді жоғалтқан бедің? Some days ago in Tottenham Court Road. Бірнеше күн бұрын Tottenham Court көшесінде қазбен бас киімді жоғалтқан бедің? Are you called Henry Baker? Сіздің есіміңіз Генри Бейкер ме? Please come to 22B Baker Street, 221B Baker Street. Өтінемін, Baker Street 221B көшесіне келіңіз бүгін кешке сағат 6:30 to get your things, заттарыңызды алып кету үшін. There, that says it all, I think, said Holmes. Yes, but is he going to read it? I asked. Міне, that says it all. Бұл мұнда барлық айтылған деп ойлаймын. Yes, but is he going to read it? Бірақ ол оны оқи ма бұл хабарландыруда? Yes, Watson, I think he is. He's a poor man, remember? At the time he was afraid because of his accident with the shop window, but now I believe he feels very sorry about running away and thinks, why did I leave that bird in the street? Watson, ол оқиды деп ойлаймын. He's a poor man, remember? Ол кедей адам, есіңде ме? At the time he was afraid because of the accident with the shop window. Accident деген жағдай, дүкен терезесінен болған оқиғадан, яғни сол жағдайдан кейін қорқып, afraid деген қорқу, қорққан сол кезде дейді, бірақ қазір I believe, he feels, мен ойлаймын, мен сенімдімін. Негізі believe ол сену, бірақ кейде ойлау деп те аударылады. Мен ойлаймын, немесе мен сенімдімін. Ол қазір сол кезде қашып кеткеніне өкінеді. Feel sorry деген сөз өкіну. Sorry деген тек кешірім сұрау емес. I feel sorry деген сөз өкінемін деген мағынаны білдіреді. Яғни ол сол кезде қашып кеткеніне өкінетініне мен сенімдімін, өкініп жатқанына. Және ол ойлап жатқан шығар. Why did I leave that bird in the street? Неге сол құсты көшеге тастап кеттім? Деп ойлап жатқан шығар. Perhaps he looked for a newspaper advertisement about it yesterday. I think he's going to look again today. Today too. Мүмкін ол кеше газеттегі осындай жаңалықтарды іздеген шығар. Look for, іздеу. I think he's going to look again today too. Мен ойлаймын, ол бүгін де қарайды деп. Сол жаңалықтарды іздейді деп. What's more, we've got his name in the advertisement, so I believe his friends are going to see it and tell him about it. Yes, I see, I said. Оған қоса, we've got his name in the advertisement. Хабарландыруда біз оның атын жаздық. Сондықтан мен ойлаймын, оның достары, егер хабарландыруды көрсе, оған айтады деп. Түсіндім, дедім мен. Holmes gave some money to the doorman and said, Peterson, please go down to the newspaper offices and put this advertisement in all the evening newspapers. Holmes ақшаны алды да швейцарға берді де айтты. Peterson, анау газет офистеріне барып, мына хабарландыруды барлық кешкі газеттерге шығарып кел, деді. Very good, sir. And shall I leave the diamond with you, sir? Жақсы, сэр, және diamond бриллиантты осында қалдырып кетейін бе? Деді. Shall I деген сөз, ол suggestion, яғни ұсыныс айтқан кезде қолданылады сұраулы сөйлемдерде. Ол әлі де қолданылады. Сұраулы сөйлемдерде, мысалы, егер shall I order a pizza, пиццаға тапсырыс берейін бе? Деген кезде, деген сияқты сөйлемдерде қолданылады. Мұнда shall I leave the diamond with you? Бриллиант осында тастап кетейін бе? Сэр, деп сұрады. Yes, Peterson. And I say, Peterson, after you leave the newspaper offices, can you buy a goose and bring it back here? We need a new bird for Mr. Henry Baker when he comes. Your family is eating the old one for dinner today, so he can't have that. Yeah, Peterson.
And I say Peterson after you leave, және Peterson after you leave the newspaper offices. Newspaper офистарынан шыққаннан кейін, leave деген кету деген сөз. Ол офистардан шыққаннан кейін, can you buy a goose? Қаз сатып алып, and bring it back here. Осында келе аласың ба? Газеттерге жаңа хабарландыру бергеннен кейін, жаңа қаз сатып алып, осында келіп бере аласың ба? We need a new bird for Mr. Henry Baker. Біз Генри Бейкерге жаңа құс беруіміз керек. When he comes. Ол келген кезде. Your family is eating the old one for dinner today, so he can have that. Сенің отбасың қазір жаңағы бірлен табылған қазды жеп жатыр ғой дейді. Сондықтан he can have that. Ол құсты бере алмаймыз өйткені сенің отбасың жеп жатыр, сол үшін жаңа қаз керек дейді. The doorman went out of the door. Швейцар went out, есіктен шықты да, and down the street. Көшемен ары қарай кетті. Осымен екінші бөлімде аяқталды. Әзірге осы. Келесі бөлімін шығар десеңіздер, төмендегі комментарийге жазыңыздар. Мен үшінші бөлімінде түсіретін боламын. Сонымен достар, сіздерге видео ұнады деп үміттенемін. Келесі кездескенше, bye!